Өзімізге оралайық. Атырау қаржы игеру бойынша көш соңында. Республиканың басқа облыстарымен салыстырғанда төменгі межені көрсетіп отыр. Былтыр жергілікті бюджеттен бөлінген 696 миллиардтың 29 миллиарды ғана игерілмеген. Республиканың өзге аймақтары жыртығын жамауға қаржы таппай отырса, бізде керісінше ақшаны игере алмай отыр. Қоғамдық кеңестің отырысында басқармалар қатаң сынға алынды. Себебі бюджетті жарату басқармалардың қолынан келмесе керек. Мәселен, былтыр 2022 жылы қаржы игеру бойынша республика көлемінде 16-шы орынды көрсетсе, 2023 жылдың 4 ай қорытындысымен 20 облыстың ішінде 17-шы орында тұр. Ал басшылар мұны сатып алу мен мердігерлердің кемшілігінен деп ақталып әлек. Қаржы игермеуге себептердің бірден бірі ол жаңағыдай мемлекеттік сатып алудағы мердігерлердің жозықсыз болуы, одан соң олардың жұмыс барысында орындау мәселелері, алайда мемлекеттік сатып алуда одан бөлек айта кетсек техникалық ақауларға байланысты, алайда айлық қаржы игерілмей жатырса, ол келесі айда немесе одан басқа мерзімдерде игерілуі мүмкін. Қаржыны игермеуден алдына жан салмай тұрған әзірге білім басқармасы былтырғыдан 3 миллиард 800 миллион теңге қалып қойған. Одан соң жол бойынша 354 миллион теңге игерілмесе, денсаулық сақтау басқармасы 224 миллион теңгені жаратып үлгермеген. Ал тізімді құрылыс басқармасы түйіндеп тұр. Бақандай 182 миллион теңгеден астам қаражат игерілмеген. Ақша бөлінді, саналды, бездер жасалды. Ну ладно, там какие-то материалы подорожали, ладно, мешкатай бургузге шкулды. Ну, жыл сайын бітпейді, жыл сайын бітпейді. Аудандарда қаржы игеруде кенжелеп тұр. Ең жоғары көрсеткіш Шлойда қалдық 2 миллиард 784 миллион. Атырау қаласында 2 миллиард 326 миллион. Махамбет ауданында 455 миллион. Индер 292 миллион. Қызылқоға 40 миллион. Құрманғазыда 65 миллион теңге игерілмеген. Ең керемет көрсеткіш Исатай мен Мақат аудандарында. Бюджет орындалса 99.7% құрайды. Ана айтасыз 29 миллиардты 10 миллиардты атырау қаласы. Яғни наказание алған адамдарды айттыңыз, оның ішінде атырау қаласы жоқ. Оғалайсыз. Кеңес мүшелері бюджеттен бөлінген кейбір қаражаттың қайда жұмсалғанын түсінбеді. Мәселен, былтыр білім басқармасы құжатта жасөспірімдерге психологиялық көмек үшін 480 миллион теңге бөлінгенін көрсеткен. Ал ауыл шаруашылық басқармасы эпизотияға қарсы 932 миллион теңге бөлген. Бірақ өкіншісі басшылар жауап бере алмады. Тіпті ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Салават Өтеғұлов төбе көрсетпеді. Көп жиында көлеңкесінде жоқ басшының кеңеске неге келмегенін ешкім түсіне алмады, һәм түсіндіре алмады. Енді бір ғана шағын кәсіпорынның кесірінен бюджет мысалы 1,5 миллиард ақшаға төлеуге бере жақ болып отыр. Сонда осындай үлкен инвестициялық жобаларды жүзеге асырған кезде жалпылар сақтандырылуы ескеріле ма? Қалада ақсап тұрған инфрақұрылымның бірі кәріз жүйесі тек 25% ғана қамтылған. Енді бюджет тарапынан 8 миллиардқа жуық қаржы бөлініп, жауаптылар осы бір ақсап тұрған істі әрі қарай дамытуға ниетті. Ал көптің көңілінде жүрген концерт залының құрылысы Бәйе Групп компаниясы жалғастырады. Осылайша кеңес отырысында облыс бюджеті талқыланды. Десе де тыңдалған баяндамаларға ешкімнің де көңілі тола қоймады. Нұрлыбек Бағыт, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.